Саламатсыздар ма, студенттер? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы ежелгі алдыңғы Азия мен Кіші Азия мемлекеттеріне және ежелгі Закавказия мемлекеттеріне арналады. Тақырыптың негізгі сұрақтарына келейік. Бірінші сұрақ ежелгі Месопотамия, екінші сұрақ Ассирия және жаңа Вавилон державалары, үшінші сұрақ Фригия мен Лидия мемлекеттері, төртінші сұрақ Хет патшалығы, бесінші сұрақ Урарту және Закавказияның ежелгі мемлекеттері. Картадан алдыңғы Азияда, Кіші Азияда және Закавказияда ежелгі мемлекеттердің қоныстанған жерлерін көре аласыздар. 19-шы ғасырдың ортасына дейін тарихшылардың қолында Месопотамияны ежелгі заманда мекендеген халықтар жайында біріне-бірі қайшы келетін көбінесе бұрмаланған үзінділер ғана болған. Геродоттың, Вавилон абызы Беростың, еврей, латын тілдерінде жазылған мәліметтердің барлығы ежелгі Месопотамияның тарихын қалпына келтіруде мүлдем жеткіліксіз болып табылған. Бірақ археологтардың тапқан мәліметтері кішкене болса да Месопотамияны, Кіші Азияны және Урартуды зерттеуде ғылымды алға жылжытқан. 17-18 ғасырларда Европа еліне Иранның оңтүстік батыс жағындағы Персополь сарайының құландысында тас плиталардың бетінде ғажайып белгілердің барлығы жайында мәліметтер жетеді. Бұл жазулардың бірнешеуінің көшірмесі Европаға алып келінеді. Оны оқуға әрекет жасалады. Бұл жазудың үш тілде жазылғаны анықталады. Жорамал кейіннен дәлелденеді. Астанасы Персополь болған ежелгі парсы патшалары өздерінің жазбаларын парсы, элам және вавилон тілдерінде оюды бұйырғаны мәлім болады. Сыналы жазудың бұл жүйесінің әріптерінің оңайы парсы тіліндегісі болады. Оны оқуды неміс мұғалімі Георг Гратафенд бастайды. Гратафенд алғашқы әрекет жасап, ақыр соңында Кир, бірінші Дари және Ксеркс патшалардың есімдерін оқып шығады. Сөйтіп 12 әріп таңбасын дұрыс табады. Бұл істі әрі қарай жалғастырған ағылшын офицері дипломат Генри Роулинсон болады. Ол Бехвистун жартасындағы сыналы тексті оқып шығады. 19-шы ғасырдың 40-шы жылдарында ағылшын археологы Остин Лейерд Ассирия астанасы Ниневияның орнын қазып, сарайдың қирандысынан Ашшурбанипал патшаның 20 мың саз балшық кітабы бар үлкен кітапханасын табады. 20-шы ғасырдың басында 1901-1902 жылдары француз археологиялық экспедициясы де Морган басқарған Хамурапидің заңдары жазылған Базельт тасын табады. 1905-1913 жылдары Германияның археологиялық институты Кіші Азияда археологиялық қазба жұмыстарын жүргізеді. Хет астанасы Хаттуса қаласына. Хет астанасы Хаттусаның қалдығынан неміс шығыстанушысы Гуго Винклер алғаш Багаскиой мұрағатын табады. Мұрағаттағы бүкіл жазбаларды алғаш оқыған чех ғалымы 1915 жылы Бедіржих Грозный болады. Шумер өркениеті дүниежүзіндегі ежелгі мәдениет ошақтарының бірі болып саналады. Қос өзенде, яғни Тигр және Ефрат өзендерінің аңғарында, біздің заманымызға дейінгі 4-ші мыңжылдықтың өзінде таптық қоғам пайда болады. Бірақ Египетпен салыстырғанда қос өзен мәдениеті біркелкі болмайды. Оның құрылуына тілі бізге белгілі тілдік топтардың біріне де жатпайтын шумерлер, көне еврей, финикийлік, араб тілдеріне ұқсас семит тілдерін қолданатын аккадтықтар, солтүстік Месопотамия мен солтүстік Сирияда мекендеген хуриттер мен көптеген басқа халықтар қатысады. Қос өзендегі жазу жүйесі шумерлерден бастау алыпты деген болжам бар. Олардың хат жүйесі сына жазуы, аккадтықтар, сонан соң алдыңғы Азияның басқа халықтарына әсер ете дамып, 3000 жыл бойы қызмет етеді. Демек, көне сына жазуын оқи отырып, өркениеттің ертерек кезеңдерінен бастап, ұзақ уақыт аралығындағы әдебиеттің қалыптасу жолдарын зерттеу мүмкіндігіне ие боламыз. Сақталып қалған шығармалардың ішінде сына жазулары Рим мен Грек әдебиетінен басқа барлық ежелгі әдебиеттерден асып түседі. Біздің заманымызға дейінгі 24-22 ғасырлары шумерлер Аккад әмірлігінің қол астына өтеді. Аккад билігі кезінде шумерлерде олардың дәстүрлері де жойылмайды. Дегенмен аккадтықтардың әсері қос өзен бойындағы көркем өнердің дамуында айқын көрініс табады. Шумерлердің тәуелсіз тарихының соңғы кезеңі құл иеленушілік мемлекеттің толық қалыптасып, оның идеологиясының түзелуі пантеон жүйесі мен салт жораларының реттеген кезіне, яғни Урдың 3-ші әулеті мен Есен әулетінің басқаруы тұсына сәйкес келеді. Ол біздің заманымызға дейінгі 21-ші ғасырда болды. Осыдан соң қос өзен Вавилонның билігіне өтіп, шумерлер тәуелсіз халық ретінде өмір сүруін тоқтатады. Шумер әдебиетінің ескерткіштері олардың аккадтықтармен етене араласып,
Аккад тілі шумер тіліне қарағанда кең қолданыста болған біздің заманымызға дейінгі 19-18 ғасырларға сәйкес келеді. Бұл ескерткіштер шумер тілінде, не шумер аккад тілінде жазылған шығармалар, немесе олардың көшірмесі болды. Осыдан біз шумер мәдениетінің қосөзен тарихында үлкен орынға ие болғанын көре аламыз. Ежелгі Ассирия мемлекеті біздің заманымызға дейінгі 2000 жылдықтың бас кезінде Тигр өзенінің орта ағысы тұсында құрылады. Бұл ірі мемлекет Ашур қаласынан өсіп өрбіп шығады. Ашур қаласы маңызды сауда жолдарының бойында орналасты. Біздің заманымызға дейінгі 16 ғасырда осы қала басшылары көрші территорияларды жаулап алып, Ассирия мемлекетінің негізін қалайды. Көп ұзамай Вавилон ықпалына түскенімен ол әлсірей бастаған уақытта қайтадан тәуелсіздікке қол жеткізеді. Біздің заманымызға дейінгі 14 ғасырда Метанияны жаулап алып, қуатты мемлекетке айналады. Хет патшалығы құлағаннан кейін Ассирия билеушісі бірінші Тиглат-Паласар біздің заманымызға дейінгі 1115-1177 жылдары бірнеше сәтті жорықтар нәтижесінде мемлекет шекарасын Вавилоннан Египетке дейін кеңітеді. Бірақ Арабиядан келген арамейлердің шапқыншылығына ұшырағандықтан 1,5 ғасыр бойы құлдырау кезеңін басынан кешіреді. Тек біздің заманымызға дейінгі 10-9 ғасырларда ғана мемлекеттің жағдайы тұрақтан күш қуаты арта түседі. 3-ші Тиглат-Паласар билігі кезінде Вавилон жаулап алынып, империя шекарасы Жерорта теңізінің жағалауына дейін жетеді. 3-ші Тиглат-Паласар біздің заманымызға дейінгі 745-727 жылдар аралығында билік құрды. Ал Вавилонды 3-ші Тиглат-Паласар біздің заманымызға дейінгі 729 жылы жаулап алды. Ассирия 2-ші Саргон билігі кезінде Урарту мен Израильді оның немересі Асархадон патшалық құрған уақытында Египетті талқандайды. Ашшурбанипалдың кезінде Ассирия өзінің күш қуатының шырқау шегіне жетеді. Біздің заманымызға дейінгі 7-ші ғасырдың ортасында Ассирияның шекарасы Египеттен Медияға, Жерорта теңізінен Парсы шығанағына дейін созылып жатады. Мемлекет астанасы Ниневия өзінің сән салтанатымен, архитектурасымен әйгілі болды. Қала кітапханасында түрлі мәтіндер жазылған 20 мыңнан астам бедерлі тақталар сақталды. Бұл бедерлерде көбінесе жорықтар, жеңілген елдердің қалаларын ойрандау, тағы басқалар бейнеленді. Тұтас жартастардан патшаларды дәріптейтін мүсіндер тұрғызылды. Орта Азия мен Арабия мен сауда қатынастары дамыды. Жол құрылысы кеңінен өрістеді. Ассирия әдебиетінің төл жанры патша жылнамалары болып саналды. Соның бір құнды үлгісі 2-ші Саргонның біздің заманымызға дейінгі 714 жылғы Урартуға жорығы туралы арамей тілінде жазылған Ахикар туралы жыр еді. Бірақ Ашшурбанипалдан кейін басталған елдегі дағдарысты пайдаланған Медия мен Вавилонның біріккен күштерінің соққысы нәтижесінде біздің заманымызға дейінгі 607-605 жылдары Ассирия құлайды. Ассирия құлағанда Ниневия өртенетті, өрттің астында қалған Ашшурбанипалдың кітапханасының барлығы қирап қалады. Ежелгі заманда алдыңғы Азияны, Месопотамия мен Иранды мекендеген және сына жазуларды қолданған халықтардың тілін, тарихын, мәдениетін зерттейтін ғылым саласы қалыптасады. Ол ғылымда ассириология деп аталады. Ассириология Англия, Франция, Ирак пен Ресейде жақсы дамыды. Ежелгі Вавилон патшалығы. Ордың 3-ші әулетінің құлдырауынан кейін қосөзеннің оңтүстігінде амарейлер тұрақтанады. Бұл жерде екі амарейлік мемлекет құрылады. Олар Исин және Ларса орталықтары. Исиннің патшалық әкімшілік қызметін көрсететін мүсіні Исин Лапиташтры патшасының шумер тілінде құрылған заңын білдіреді. Солтүстікке қарай Мари және Ишнуна патшалығы орналасты. Бұл барлық мемлекеттер оңтүстік және орталық қосөзенде өздерінің үстемдігін көрсету үшін өз араларында күрес тартыстары жүргізеді. Бірақ бұлардың ешқайсысы өздерінің мақсаттарына жете алмайды. Өйткені қосөзеннің едәуір бөлігінің бірігуі кезеңінде біздің заманымызға дейінгі 19 ғасырдың басында негізделген Вавилонда Амарей патшалығының патшалары билік жүргізеді. Вавилон патшалары Тигр мен Ефратқа жақын орналасқан, географиялық жағдайы тиімді қалаларды пайдаланды. Яғни алдыңғы Азиямен қиылысатын негізгі сауда жолдары, сонымен қатар саяси жағдай Вавилон патшаларына тиімді болады. Өйткені Мари мен Ишнура күшейген Ашшурмен күресте әлсірейді, ал Ларса эламиттердің қысымына шыдауға мәжбүр болады. Қосөзен тарихында ерте Вавилон патшалығының өмір сүруі елеулі дәуірді құрайды. Ежелгі Вавилон патшалығы біздің заманымызға дейінгі 1894 жылдан 1595 жылға дейін өмір сүрді. 300 жыл аралығында оңтүстік бөлігі өздерінің шаруашылығын даму мен саяси әсер ету жағынан биік шыңдарға жетті. Ол қосөзеннің барлық алдыңғы мәдени нәтижелерін өзіне сіңірді. Вавилон мемлекетінің гүлденуі
Хамурапи патшаның қызметімен байланысты. Хамурапи елді біздің заманымызға дейінгі 1792-1750 жылдары биледі. Вавилон бірінші Амарилік патшалық тұсындағы елеусіз қалашық. Вавилондық әулет кезінде ол эллинистік дәуірге дейін өзінің басқару мәнін жоғалтпаған ірі сауда, саяси және мәдени орталыққа айналды. Біздің заманымызға дейінгі 9-шы ғасырдан бастап Вавилон өмірінде халдейлер маңызды рөл атқара бастайды. 7-шы ғасырда біздің заманымызға дейінгі ол өз одақтастары медиалықтармен бірге Ассирияны жеңе біледі. Осы кезде Вавилон жаңадан бас көтереді. Тарихта ол жаңа Вавилон немесе халдей патшалығы деген атпен қалады. Медиалықтар болса Ассирияның байырғы территориясының көп бөлігін басып алып, онда өз мемлекетін құрады. Біздің заманымызға дейінгі 539-шы жылы бастапқыда парсылар медиалықтарды жеңіп, сосын Вавилонды басып алады. Сөйтіп, халдейлік Вавилон өз тәуелсіздігін мәңгілікке жоғалтады. Халдей патшалығы кезінде, немесе жаңа Вавилон патшалығы кезінде, патшалардың ішінде, елді билеген патшалардың ішінде, екінші Навуходоносор тарихта өз есімін қалдырады. Ол жеті кереметтердің бірі Семирамида аспалы бағын салдырды. Хет мемлекетінің тарихы. Хет мемлекетінің тарихы да ежелгі Египет тарихы сияқты патшалықтарға бөлініп оқытылады. Ежелгі Египет тарихы 5 патшалыққа бөлініп оқытылса, Хет мемлекеті 3 патшалыққа бөлініп оқытылады. Олар ежелгі, орта және жаңа патшалықтар. Ежелгі патшалық біздің заманымызға дейінгі 1650-1500 жылдар аралығын қамтиды. Бұл кезде Хет мемлекеті пайда болып, қалыптасу кезеңі жүріп жатады. Хет дәстүрінде мемлекеттің пайда болуы патша Лабарнаға тиесілі. Бірақ оның атынан жасалған немесе ол қол қойған құжаттар әлі табылмаған. Ең ерте кезеңде жазылған құжаттарды патшалардың ішінде бірінші Хаттуселі қалдырады. Одан кейін елді бірінші Мурсили мен Телепин патшалар басқарады. Осы кезеңнің соңында билеушілер билікті әкесінен ұлына мұрагерлік жолмен қалдыруға қол жеткізеді. Бұл өз кезегінде рулық ақсүйектер кеңесінің ықпалымен беделінің әлсіреуіне, сондай ақ орталықтандырылған биліктің нығаюына әкеледі. Орта патшалық біздің заманымызға дейінгі 1500-1400 жылдар аралығын қамтиды. Бұл патшалық ең аз құжатталған кезең болып саналады. Одан кейін жаңа патшалық келеді. Жаңа патшалық біздің заманымызға дейінгі 1400-1200 жылдар аралығын қамтиды. Бұл кезеңде Хет мемлекетінің күшейген кезеңі, Метани мемлекеті мен қолдырауымен байланысты болады. Әсіресе патшалардың ішінен бірінші Супилиуманы, екінші Мурсилиді, Муваталиді және үшінші Хаттусилиді ерекше атап өтуге болады. Үшінші Хаттусилидің есімін сіздер ежелгі Египет тарихын өткенде естідіңіздер. Үшінші Хаттусили патша, Хет патшасы, екінші Рамсес пен Египет фараоны. Екеуі бірігіп 1280 жылы біздің заманымызға дейінгі келісім шарт жасайды. Ақыр соңында бұл келісім шарт тарихтағы ең алғашқы келісім шарт болып саналады. Мал шаруашылығының дәстүрлерінде жылқы өсіруге басымдылық таныту хеттерге күшті армия құруға мүмкіндік береді. Сөйтіп әскери күштердің негізі соғыс арбалары болады. Кіші Азияның солтүстік батыс бөлігіндегі тағы бір тарихи аймақ ол Фригия елі болды. Фригия тұрғындары Европадан қоныс аударған фригиялықтар болған. Европа деп тұрғанымыз бұл жерде Балқан түбегінің солтүстігіндегі Македониядан немесе Фракиядан. Біздің заманымызға дейінгі 2-ші мыңжылдықта Фригия айтарлықтай гүлденіп территориясы кеңейді. Гомердің Илиада поэмасына қарағанда біздің заманымызға дейінгі 13-ші ғасырда Фригия гректермен соғыста Трояға көмектескен, ал Троя соғысы Трояның күйреуімен аяқталғаннан кейін Фригия елі өз үстемдігін сол жерде орнатқан. Біздің заманымызға дейінгі 9-шы ғасырда Фригия Эгей теңізінде үстемдік жүргізеді. 8-ші ғасырдың аяғында біздің заманымызға дейінгі Фригияның халықаралық жағдайы әлсірейді. 546-шы жылы Фригия бүкіл Кіші Азия сияқты парсыларға бағынады. 5-ші ғасырдың аяғында 4-ші ғасырдың басында біздің заманымызға дейінгі Фригия екіге бөлінеді. Ұлы Фригия, Кіші Фригия болды. 333-шы жылы біздің заманымызға дейінгі Фригияны Александр Македонский жаулап алады. 275-ші жылы Фригия территориясының Сангарияның шығыс жағын галаттар бағындырады. Ал батыс бөлігі Пергамға қарайды. Византия империясы құрылғаннан бергі географиялық деректемелерде Фригия айтылмайды.
Кіші Азияның батыс бөлігінде ежелгі Лидия елі өмір сүрді. Ертеректе бұл ел Меония деп аталды. Эгей теңізіне дейін жетіп, Лидия түбектің ішкі бөлігіндегі Герма және Каистрдің жоғарғы ағымдарын алып жатты. 7-ші ғасырдың басында біздің замамызға дейінгі Фригия патшалығы ыдырағаннан кейін Лидия тәуелсіздігін алады. Мермнаттар әулеті орнығып, оның алғашқы өкілі Гигес болады. 7-ші ғасырдың бірінші жартысында біздің замамызға дейінгі Кіші Азияның батысында Лидия белсенді жаулап алу саясатын жүргізеді. Ассирияның кемелдіктерге қарсы күрестегі билігін мойындайды. Сонымен қатар елде электрон монеталары соғыла бастайды. Электрон бұл алтын мен күмістің табиғи қорытпасы. 7-ші ғасырдың ортасында біздің замамызға дейінгі Ассирияға қарсы күресте Лидия Египет және Вавилонмен одақтасады. Вавилонияда Шамаш Шумукиннің ассириялықтарға қарсы көтерілісіне қатысады. Кемелдіктердің ордалары осы кезде елге басып келеді. 7-ші ғасырдың 2-ші жартысында біздің замамызға дейінгі Ассирияның билігін мойындап, осы әрекетімен кемелдіктердің үстемдігінен арыла алады. Елді Ардис билейді, грек қаласы Милет пен Ардис осы кезде соғысады. Біздің замамызға дейінгі 7-ші ғасырдың аяғында, 6-ші ғасырдың басында Ассирия күйреген соң Лидия өзінің билігін шығысқа қарай кеңейтуге тырысады. Оның бұл іс-әрекеті медиа мен қарым-қатынастың бұзылуына әкеледі. 590-585 жылдары Лидия мен медиа арасында соғыс болады. Ал 585 жылы 28 мамырда біздің замамызға дейінгі Лидия мен медиа күштер арасындағы шайқас күн тұтылуының басталуына, мемлекеттер арасында бейбітшілік орнауына байланысты аяқталады. Сол кезде күннің тұтылуын Фалес Милецкий болжайды. 6-шы ғасырдың ортасында біздің замамызға дейінгі Лидия патшалығы Крес патшаның билігі тұсында гүлденеді. Кіші Азияда грек қалаларын бағындырады, парсы қаупіне қарсы Египет және Вавилонмен тығыз қарым-қатынас орнатады. Біздің замамызға дейінгі 547 жылы Кирдің басшылығымен парсылар Лидия территориясына басып кіріп, Лидия әскерлерін талқандайды. Лидия патшалығы осыдан кейін күйрейді. Ежелгі Урарту тарихы. Урарту тарихының маңызды оқиғаларына назар аударыңыздар. 13-ші ғасырдың басынан 9-ші ғасырға дейін Ассирия патшалары 1-ші Салманасар, 1-ші Тиглатпаласар және 2-ші Ашшурнасирапал Урартуға жорықтар жүргізе береді. Бірақ 9-ші ғасырдан бастап біздің замамызға дейінгі Урарту енді қорғанудан шабуылға көшеді. Біздің замамызға дейінгі 858 жылы ол Ассириямен соғыстар жүргізеді. Урартудың 1-ші Сардури және Ишпуи патшалары елді басқарады. Біздің замамызға дейінгі 810-778 жылдары Урартуды Менуа патша басқарады. Менуа патша елдің астанасы Тушпа қаласы етеді. Тушпаны биік жартасқа салып, жан-жағын биік жартастармен жартасты қамалдармен қорған қылып тастайды. Ал қалаға Ван көлінің суы ішуге жарамсыз болғандықтан алыстағы таулардан су құбырларын жүргізіп, бұлақты суларды жеткізеді. Менуа патша Закавказияға жорықтар жүргізді. Біздің замамызға дейінгі 778-750 жылдары елді Аргешти патша басқарады. Аргешти патша Закавказияға, Сирияға, Ассирияға жорықтар жүргізеді. Закавказияда Калхида елін жаулап алып, Калхидада қамал салдырады, қамалды өзінің есімімен Аргешти Хинил деп атайды. Сөйтіп, қамалға Сиван көлінен тұщы сулар жеткізіліп отырады. Біздің замамызға дейінгі 750-733 жылдары 2-ші Сардури патша елді басқарады. 743 жылы 3-ші Тиглатпаласар мен Урарту шайқас жүргізеді. 735 жылы Ассирия Урартуды талқандайды. 730-714 жылдары біздің замамызға дейінгі 1-ші Руса патша елді басқарып, Ассириямен және кемерлермен соғыстар жүргізеді. 714 жылы біздің замамызға дейінгі 2-ші Саргон Муса Сирді жаулап алады, 1-ші Руса жеңіледі. 7-ші ғасырдың басында біздің замамызға дейінгі скифтер елге басып кіреді. 654 жылы 2-ші Руса патша елді басқарып, Ассирияда елшілік ұйымдастырады.
609 жылы біздің замамызға дейінгі Вавилон патшасы Набупаласар Урартуға жорықтар жүргізеді. Ал біздің замамызға дейінгі 585 жылы Урарту астанасы Тушпаны медиалықтар қиратады. Урарту осыдан кейін құлап, Урартудың территориясына енді армян тайпалары келіп қоныстанады. Бекіту сұрақтарына назар аударыңыздар. Бірінші сұрақ ежелгі Месопотамияның даму ерекшеліктеріне мән беріңіздер. Екінші сұрақ Ассирияның әскери әкімшілік билігінің ыдырауының себебін анықтаңыздар. Үшінші Фригия мен Лидия мемлекеттерінің даму ерекшеліктеріне көңіл аударыңыздар. Төртінші сұрақ Кіші Азия халықтарының этникалық құрамындағы өзгерістерге назар аударыңыздар. Бесінші сұрақ Ван патшалығының саяси құрылысындағы ерекшеліктерге мән беріңіздер. Әдебиеттердің ішінен көріп отырғаныңыздардай негізгі әдебиеттен басқа қосымша әдебиеттерді көре аласыздар. Сол қосымша әдебиеттерді оқып, жалпы алдыңғы Азия, Кіші Азия және Закавказия мемлекеттері туралы, ежелгі мемлекеттері туралы мәліметтерді таба аласыздар. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.